Экспо 2017 мамандандырылған халқаралық көрмесінің макеті. Ұлттық нақыштағы бұйымдар мен қамырдан жасалынған бұрымдығыз. Петропавлда қолданбалы өнер туындыларының көрмесі өтті. Он саусағынан бал тамған мектеп оқушылары жұртшылық назарына өздерінің таңдай қақтырарлық еңбектерін ұсынды. Бұл мектеп оқушылары арасында қолданбалы өнерден ұйымдастырылған дәстүрлі көрме. Биылғы байқауға өңірдің 10 ауданы мен Петропавл қаласының 20-дан астам білім ұясының шеберлері қатысуда. Жұртшылық назарына таңдай қақтыратын туындылар жайғастырылған. Олардың әрбірінің көздері қырағы, қазылар алқасы жіті байқап тартымды дегендерін қағазға түртіп алуда. Байқауға қатысушы балалар өз туындыларын жеті бағыт бойынша ұсынуда. Ол табиғи материалдан жұмыс жасау, ағаштан бұйымдар әзірлеу, тоқу техникасы сынды номинациялар. Бұлардың арасынан ең тартымды дегендер таңдалып алынып, республикалық байқауға жөнелтіледі. Мұнда еңбекқорлықты талап ететін бөлімдердің бірі ол матаны пайдалану арқылы бұйымды жасау. Себебі туындыны әзірлеген уақытта шыдамдылық, дәлдік аса қажет. Көздің жауын алар туындылар мұнда жетерлік. Он саусағынан бал тамған шеберлердің жасағандарының барлығы тартымды. Мәселен, мына бұрымды қыз таза қамырдан әзірленіпті. Туындының авторлары нөмір 9-шы орта мектептің оқушылары бірігіп дайындапты. Сондай-ақ көрмеде Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі. Ұлттық нақыштағы тағырыптарға арналған экспонаттарды да кезіктіруге болады. Ал мынау химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің студенттері әзірлеген жайлау атты картина. Ғажайып туынды авторлары 15 жасар Жұлдызай Шакенова мен Сабина Рахметова. Байқауға тоқыма бағыты бойынша қатысып жатқан жас жеткіншектер картинаны 2 айға жуық уақыт бойы дайындапты. Бұл картинада, яғни біздің ата-бабамыздың үйі, алыстан бері жайлап өткен жайлауы және де осындай жайлаудың кереметтігін сипаттағым келді. Біздің материалымыз ол жіп қана болатын. Жіптен осындай барлық осы жұмысты бәрін жасап шықтық. Аттарды жасау қиын болды. Яғни олардың әрбір детальдың жасау бізге қиындық туғызды. Бірақ оған оны жеңіп шығу үшін біздің жетекшіміз көмектесті. Байқау бүгін аяқталмақ. Оның қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер диплом және естелік сыйлықтармен марапатталады. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.